Сәлем, достар! Бүгін өте оңай және өте дәмді болып шығатын цицибели рецептімен бөлісетін боламын. Каналыма тіркелуді ұмытпаңыздар, достар! Бізге керегі помидор, ащы бұрыш, болгар бұрышы, ащы мен тәттісі, кинза, пияз және чеснок. Барлығын алдын ала тазалап жуып, кесіп дайындап қойдым. Өзіме ыңғайлы болғандықтан мен барлығын алдын ала турап, мясорубкадан өткізіп алдым. Помидордың сортименде Черный Принц. Міндетті түрде бұндай сорттық помидорды қолдануға маңызды емес. Помидорымыз бен ащы бұрышты мясорубкадан бірге өткізіп аламыз. Жүз грамдай май құямыз. Маймызды сығаннан кейін туралған пиязымызды жақсылап қоңыр болғанға дейін қуырып аламыз. Пиязымызды қуырып болғаннан кейін болгар бұрышын салып 10 минутта қатты отта қуырып аламыз. Асты кеп кетпес үшін арасында жақсылап араластырып тұруымыз керек. 10 минутта қуырылып болғаннан кейін түрі осылайына өзгере бастады. Помидорымызды салып бір рет қайнатып аламыз. Отымыз қатты болу керек. Міндетті түрде осы аралықта отымыз қатты болып тұрғандықтан астын жақсылап араластырып тұруымыз керек. Себебі асты күйіп кетуі мүмкін. Бір сағат бойы қайнап болғаннан кейін мясорубкадан өткізілген чесногымызды салып жақсылап араластырып алдым. Дәміне қарай 2 ас қасық тұз қостым. Астын баяу отқа басып, бетін жауып 30 минутта қайнатамыз. Міне, достар, соңына да келдік. Отымызды өшірдім, туралған кинзаны салдым, бір жақсылап араластырып, бетін жауып қойдым. Қыстық салатымыз дайын болды, түрі өте әдемі, иісі де керемет шығып тұр. Мен алдын ала банкаларымды стерилизовать деп дайындап қойдым. Достар, қазақша контенттің дамуына өз үлесіңізді қосып, каналға тіркеліп, лайк, комментарий жазуды ұмытпаңыздар.